Хрустящий баклажан салаттың сіздерге басқа түрін ұсынатын боламын. Тойдың қонағында, құдалықтың қонағында дәл осы салатпен күтіп шапсасаңыздар, таң қалмайтын қонақтарыңыз болмайды. Ең алдымен осылай баклажанды қабығынан ажыратып алып, ортасынан бөліп, осылай көлемде турап алатын боламыз. Қатты кішкентай емес, қалың емес, яғни орташа көлемде турайтын боламыз. Кукурузный крахмалды салып, 10 минутқа араластырып қойып қоятын боламыз. Тауықтың төсеттерін маринаттайтын боламыз. Чеснок, қара бұрыш, тұз, паприка, кукурузный крахмал, соевый соусты салып, 15 минутқа қойып қоятын боламыз. Бізге осындай светофор болгарскийлер қажет болады. Осылай барлығын турап алғаннан кейін чили помидорларымызды ортасынан бөлеміз, немесе кәдімгі помидор қолдана берсеңіздер болады. Қызып тұрған майымызда баклажандарды осылай қуырып алатын боламыз. Осының артынша жаңағы тауықтың төсетін қуырып алатын боламыз, 15-20 минуттай қуыратын боламыз. Кез келген ас көкті қолдана берсеңіздер болады. Енді салаттарымыздың барлығын жинайтын боламыз. Осындай ыдысқа салып, кисло-сладкий соусымызды және соевый соусымызды ас көктеріміздің барлығын салып, араластырып алғаннан кейін дастарханыңызға ұсына берсеңіздер болады. Менде дәл осы рецептпен 2 тарелка шықты. Егер қонақтарыңыз көп болса, осы мөлшерді көбейтіп жасай беретін боласыздар. Рецепт ұнады деген ойдамын, парақшаға жазылуды ұмытпаңыздар.